Бала күніңізде жаңа бір өлімнен қалдым дедіңіз. Аман қалыпсыз, иә. Аман қалыпсыз, иә, Аллаға шүкір. Соны өзіңіз айтып берсеңіз. Қалай болды? Аңдап басында біз қызықтырып қойдық көрермен. Иә, ана кішкентай кез ғой, ол кезде сол ауылда тұрамыз. Бала кезімізде сол қанша жас білмеймін, сол 4-5 жас шығар. Ол кезде памперс деген жоқ, ондай дейміз. Мынау кешіріңіздер, енді анандай шалбар киеміз, мына жағын ойып тастайды. Иә. Соның күн жібереді, күз күз, аяқ қара, анау мынау. Содан бір нағашым бар еді, сол үй саламын деді да, үйінің қасынан ол кезде біз енді қарағай көп өседі, соған шамасы келмеген болу керек, ана қолдан кірпіш жасады мынандай неден. Қолмен илеп, батпақпен әлгі атпен жүріп айдап, оны неғып, сіңдіріп, әйтеуір сондайдан бір кірпіш жасайды. Енді анау үлкен шұңқыр болды ғой сол. Содан біздің ауылға бір үйректер пайда болды да, ана мойындар әлгі қызыл, не бір үйректер керемет. Соны ана суға қуамыз ғой, түсіреміз деп ойнап. Соны Бақыт Бұқарбеков деген жігіт істеді, сіздер де істеп хабарда істеді. Сол екеуміз бірге оқығанбыз, енді бауырдай адам болып кеттік. Сол екеуміз қуып жүріптік те, мен ана түсіп кеткенмін ана шұңқырға. Содан ана тіл жоқ, менде де тіл жоқ, анада да тіл жоқ. Менің мамама барады екен, шешеме барады екен, дейді екен. Қайтадан жүгіреді дейді, не деп жүрмін, қайтадан жүгіреді, қаншама уақыт өтіп кеткен сол кезде. Содан былай шықса, ана газик дейді ғой өзі, қалқозы, қалқозының басында қақыр деген кісі келе жатыр екен. Сол қарап қалыпты, мынау неғып жүр, мынау бірдеме сезеді ғой енді. Сөйтсе ана деп көрсеткен, ойлаған не пілі деп. Сөйтсе сосын мен бір батып солай жүргенмін, сол суырып алып сөйтіп әйтеуір ананың бәрін шығарып түгел неғып. Неше жасыңызда? Кішкентай кезде, 4-5 шауып жүрген кезде ғой. Ол бір, екінші әкеміз сол жайлауда болады, ана біз оқуға кетеміз, ол кезде сол тайбалас екенбіз, төртінші класс, өзімен өзі атқа қатты жақын болдым. Әлімге дейін сол қалай ауылға барсам да айтады, жақсы ат көрсем, енді қазақтың бәрі сонда ғой. Бірақ дегенмен де сол әкеміз көшіп кеп, біз ар жақ Сарғаптал дейді, сир фирма, соның фирманың зоотехнигі болды. Ол кісілер сол жаққа көшіп кеткеннен кейін өзі түсте келіпті да, ана бір торатып ұрлатын. Соны байлап кеткен ғой. Мен ана енді әкемді көрген жоқ, шешемді сағыныш деген сондай сабақтан келесіп сол екі тал қантты қалтаға салып, бір өзім нанды алып, маңқаны бір сүртіп қойып, ана атқа мінгенмін ғой қысқасы. Содан ана Байынқұл деген өзім бар еді, ол қазір енді тартыла бастады, алтын шығады, өтеді, өтеді деп. Бұл енді бір сұмдық, енді бұл тасығанда енді бір бәле. Сол кезде енді сол енді бірақ енді көп емес істейді. Сол білмеймін, сол құлаған болуым керек аттан. Ана үзеңгіге кіріп кеткен аяқ. Иә. Содан мына шылбырдан ұстап, сол кете бергенмін де. Бірақ мен оны есімде жоқ. Ол енді оны ана кісі. Сол Жөкен деген кісі сиыршы сол көрген ғой. Содан бір ол кезде тоғайда аң деген сұмдық болды. Неге бір сол бірдеме шыққан болу керек. Өзі ана жуасады. Соны ала кеткен ғой. Мен енді өлді деген бұл оларда сол арттан қуып әйтеуір атпен енді жуасат болған сонда сол ана кісіде айтады сол ана шылбырдан ұстаған екенсің дейді сонан аяғына тисе енді біттің ғой сонымен барып әйтеуір сол кісі бұл екінші үшінші өлім ол айтпай ақ қояйын оны неге өліп қалып шын өліп кетіп бәлесін аман болыңыз аман болыңыз